Сәлем, достар! Пайдалы тағам арнасына қош келдіңіздер! Бүгін біздер құрма туралы, құрманың пайдасы туралы айтатын боламын. Құрма – жеміс атаулының мырзасы, әрі тағам, әрі дәрі, әрі шырын, әрі қуат көзі. Құрманы әлемнің барлық елінен кез келген азық-түлік дүкендерінің сөрелерінен табуға болады. Құрманың құнарлығы жоғары деңгейде темір және кальций бар. Құрма қатерлі ісік ауруына қарсы заттарға бай. Құрма пальмасы – пайғамбардың, оған Алланың сәлемі болсын, сүйікті ағашы. Құрма сондай жеміс, құрамындағы нәрлі заттардың арқасында қанға жылдам түсіп, ағзаға жеңіл сіңеді әрі тез қорытылады. Нәтижесінде шаршауды басып, ағзаны қуаттандырады. Құрма және сүт – пайғамбар кеңесі. Алла елшісі, оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын.